Сіз үшін осы қоғамдық тыңдау не береді және қандай мақсатта ұйымдастырылу керек осындай қоғамдық тыңдаулар? Жалпы менің енді бүгін қатысқанымда түсінгенім, мына қоғамдық тыңдау жақсы етіп жатыр, ұйымдастырушылар вообще ол керек нәрсе, себебі бізде мынандай жаңағы дольщик-пайщиктар деп айтамыз ғой орысша, солардың мәселелері шешілмей тұрған нәрсе. Сондықтан бізге жаңа айтып жатқандай көпшіліктің заңды өзгертуіміз керек, соған билікті мұқтаж қылу керек. Сондықтан ол біздің қолымызда тұр. Сондықтан мына қоғамдық ұйымдар, басқалар басымызды біріктірсек, біз жеңіске жетеміз. Әрине бұл өте қиын мәселе, себебі бұл жаңағы биліктің қолындағы тұрған нәрсе. Әдейі ол көптеген заңдар біздің қазаққа, ұлтымызға, халқымызға қарсы келген нәрсе. Сондықтан бұл қоғамдық тыңдау осындай жиі өткізу керек, басқа қалаларда да өткізу керек меніңше. Сондықтан басымызды біріктіріп, осындай күшке айналып, осындай бір талаптарымызды орындап жеңіске жетуіміз керек. Осы қоғамдық тыңдаудан кейін сіз қандай нәтиже күтесіз? Мен енді өз басым ойлаймын, мен өзім жаңа Орал қаласынан келіп отқасын, бас Қазақстан бізде Абырой қоғамдық бірлестігі бар. Бізде жаңа басқа да аймақта қоғамдық бірлестіктермен бірге сол басымызды қосып, жаңа меморандум деп айтып жатыр, соған ниетіп, осындай мәселелерге алып салсам, тек олар Қазақстанда болып жатқан мына тұрғын үй мәселелердің құқық мәселелері тек жетіп басқа да мәселелер бар ғой. Соны шешу үшін біз осы күш салсамыз. Көп рахмет.